И бәріне сәлем, достар, сіздер. Мен жақсылық Бақытжан, мен жанында қазір Иляра. Бәріне сәлем. Біз, достар, сендерге Инстаграмда опрос жасаған болатынбыз. Инстаграмда и Телеграмда. Иляра екеуімізге сұрақтар қойындар, сұрақ жауап болады деп. И вот, көп сұрақтар мен көп жауаптар болды. Көп сұрақтар болды. И біз қазір ең қызықтарына жауап беретін боламыз. Сендер дайын болсаңдар, каналға тіркеліңдер, лайк басыңдар. А біз күте тұрамыз, е? Күтеге адамдар тіркеліп осын. Күтейік. Все, күтеміз. Тез, тез, видеоны астына түстеп, подписаться деген кнопкан бас. Бол, еще лайк. Давай күтеміз. Пока отырып тұрамыз. Все, басқан шарсын деп ойлайм. Бассан, мен сен жақсы көрем, ат души үшін айдам. Ал біз сұрақтарға кеттік. Бірінші сұрақ, Илер. Алмаз Қожай деген бала жазып отыр. Шынымен де сенің қызың ба, әлде қарындасың ба, дейді. Қарындасына ұқсаймын ба? Қара, қарындасымен бит алам. Дей ала ма? Достар, бұл сұраққа жауап, иә, менің қызым. Қайда қарындасың, қарындасымен үйтіп. Өтірік алдамаймын сендерге қарындасымды қызым деп. Ал біз екінші сұраққа көшеміз. Айым 7.33 деген қыз жазып жатыр. Қалайсыз, Иляра-мен тағы да жын шақыру түсіресіз ба, дейді? Иә, түсіреміз. Түсіреміз, а? Түсіреміз. Дайбет. Иә, айым, біз жын шақыру, дух шақыру түсіретін боламыз. Өте қызықты қылдырып түсіреміз. Сендерді скоро. Өте қызықты контент күтіп тұр осы жазда. Иә, Иляк. Иә. Біз Иляра екеуміз бірге соны істеп, жұмыс істеп жатырмыз, әйтеуір. Көресіңдер. И в шоке боласыңдар, реально. О, үшінші сұрақ өте қызық. Көрсетпеймін. Өте қызық сұрақ, үшінші сұрақ. Бізде оны Така Бой деген біреу жазып жатыр. Сұрақ былай. Сендер неше жыл бойы жай дос болып жүрдіңдер, дейді. Неше жыл біз жай дос болып жүрдік? Ну-ка, Иляра атып өтберсін. Біз 2021 жылдан бері, е? Күзден бастап. Күз ба? Да, күз. Күзде таныстық, содан бері дос болып жүрміз. Ой, дос болып жүрдік, точнее. Дос болып жүрміз, дейді? Жоқ, шатасы кеттіңіз. Күнеда! Нет, я перепутала. Дос болып жүрдік. Ладно. Короче, былай ғой. Дос болғанда біз дос, былай дос болған жоқпыз, по идее. Біз көрістік, маған сразу ұнақ қалды. Сосын мен где-то бір аптадай бүйтіп, анда-санда көріп жүретінмін Иляраны. И бүйтіп бір шанс туып қалғанда, короче, потом айтамын. Айтасың ба оны? Иә, айтамын, потом. Өте қызық нәрсе болды. Так, төртінші сұрақ өте қызық болады. Чота өте қызық болады. Күйдіргі дейді. Күйдіргі деген қыз қойып жатыр. Бақытжан басында қандай бала деп ойладым, дейді. Басында қандай бала деп ойладым мені? Бірінші көргенде. Басында сен маған сразу жақсы болып көріндің. Екі жыл бұрын ба? Иә. Қалай көрдің? Ну-ка. Такой хороший, ухаживаешь, қыздарға жақсы қарайсың. Джентльмен болып жүрдің, басына бастап сразу көзге түстің. Такой серьезный, андай. Бала сияқты болған жоқсың, андай ойларын, сөздерін бала сияқты болған жоқ. Уже такой осознанный адамның сөздері болды. Осознанный. Солай көрдің. Сен ж? Не, мен. Саған қалымдай болып көріні. Ондай сұрақ болған жоқ. Ұтыла төйіз. Сен ба? Сені бірінші көр қағанды, біз бір заведенияда көріскеміз бірінші. И көр қалдым, кір қалдым. И такой, сразу курткісін алдым, әлдім. Ну, мен өзім сондайым. Бүкіл қызға сондайым, курткісін алып, әлем бір жаққа атам, есігін ашып берем. Мен сөйтіп тәрбиелегенде, сөйттім, сосын такой... Но сосын ойладым, қандай кішкентайды, милый қыз, ау-мау. Күшті мама болатын, ау деп сразу.
бар. Жүріп алу керек как-то деген. Ну, бірақ сіз екі жылдан кейін бірақ жүрдім енді. Жарайды. Екен. Келесі сұрақ. Ондай сұрақ миллион. Ладно, миллион емес, мыңдаған сондай сұрақтар бар айтыр. Қашан үйленесіңдер деген. Қашан үйленесіңдер деген сұрақ өте көп. Өте прям Инстаграмда где-то пипец мың адам жазып тастады. Телеграмда пипец 3,5 мың ба, 4 мың ба сондай адам жазып тастады. Қашан үйленеміз? Мен Иляран күтіп жүрмін. Мені? Иә? Неге? Бұл мен саған предложение жасаймын ба? Мен жасаймын ба не? Енді кім жасайды? Сен жасайсың. Неғып мен? Сөйсі неғып мен? Предложениені қыз жасау керек. Себебі? Қашан көрдің қызын жасаған? Моргенштернді көрдім ғой. Ой, кеч бар. А что, Моргенштерн? Ну вообще, ну ты сравнил. Короче, Иляраға қойындар ол сұрақты. Себебі мен қайдан білем? Маған предложение жасаған кезде үйленемін деп. Урод! Не? Кетпар. Шын ғой? Сосын шын ғой. Дүние жүзінде ұл аз. Ұлдарға таласу керек қыздар. Понимаешь? Кетпар. Көреміз әйтеуір. Менен күтіп жүр екен ғой де. Так, ладно, келесі сұрақ. Жымун Зе деген біреу қойып жатыр, кешір атын дұрыс оқымағаным үшін. Ассалому алейкум, Бақытжан аға, сіздер қалай танысқансыздар дейді. Қалай танысқанымызды айттық қой, а? Жоқ. Айтқан жоқпыз ба? Короче, сен айтшы. Жоқ. Пожалуйста. Неге мен? Жоқ. Келесі сұраққа мен жауап бер. Танысуыңыз ондай прям не болған жоқ қой. Көп события болатындай болып. Обычно танысты. Ортақ достарымыз болатын. И сол ортақ достарымыз арқылы мені шақырды кездесуге. Сол кездесуге барған кезде Бақытжан да бар екен. Сөйтіп танысып кеттік. Сол жақта, короче, таныстық, там мен сенің Инстаграмыңды сұрадым ба? Сұраған жоқ па? Нет. Мен вообще сенің Инстаграмыңды жазған да жоқ па? Инстаграма? Керек қылған жоқ па сен? Түк сұраған жоқ па сен WhatsApp, Instagram? Не помню такого, вроде нет. Қалай сөйлесіп кеттік? Пальме? Или можешь сол достардан сұрайтын? Может быть. Стоп, біз сол ортақ достарымыздан, там, мен сұрадым солардан. Бәсе, потому что менен лично сен ештеңе сұрамағансыз. Да, да, да. Ну, номер сұраған шығарсың, ары кетсе. Бұры, ето ол осы. Потом болды ғой. Ну. Иә. Достар, келесі сұрақ. Оны бізге Ким Монти А деген қыз қойып атыр. Бір-біріне не үшін ұнайсыңдар дейді. Біз бір-бірімізге не үшін ұнаймыз? Ну, маған Иляра не үшін ұнайды? Ашық, адалдығы үшін, ашықтығы үшін, болашақта жақсы мама болатын үшін. И не үшін ұнайсың дейді маған? Сол жақсы мама болған үшін. Блин, мен сізге сұраған кезде не үшін ұнай дейді? Сен солай жауап бердің ғой маған. Жақсы мама боласың деп па? Қыз деген күтпей маңдай комплимент айта ма деп ойлаған ғой, басқа нәрсе туралы. Покой спаса тұрады да, сен жақсы мама боласың сол үшін дей ма? Қайт айтады. Мен? Шокке оқығасың ғой. Қош? Смысле деп, да. Ойлаш, какой-то қызға сен жақсы мама боласың деп айтасың. Мен білмеймін достар деген. Ну, типа, ішкім. Мүйтіп айтпайтын шығар енді қызға, типа мүйтіп айттым. Знаешь, типа мен басқамын деп. Өзіне қол кетсін. Мен не үшін? Сен жақсы папа боласың апа. Нет, ну, если честно, көп қой, серьезныйсың, андай сенімдісің, ответственныйсың. Он прям. Ну, екі жыл бұрынғыдан да еще более серьезный, осознанный такой, видно. Мудрый. Да, мудрый, умный. Узнай, болт. Давай, тогда. Ну-ка, тогда. Красивый, деп. Давай, тогда. Мужественный. Болт, қояйын, атыл кетер ады. Болдың бітті ма? Я, болт. Дәрейді. Біз бір-бірімізге ұнаймыз, себебі каждый адамда өзінің парасы бар дейді. Мен Иларамен болғанда өзімді спокойствиеде сезінемін, өзімді спокойно, ондай
жаным тынышталған секілді болады. Сол ұнайды маған, қатты ұнайды. Мен де солай. Короче, пауза. Опа, келесі сұрақ. Ихрар Мон 08 деген адам қойып жатыр. Иляраны ата-анасы сенмен жүруге рұқсат берді ма дейді? Я ата-анам рұқсат берді. Ата-анам бәрі білет үйдегілер. Бақытжанмен жүріп жүргенімді. Лично танысты уже. Мамаға ұнады. Я бәрі жақсы. О, ең қызық сұрақ. Енді осы сұрақта бүткіл нәрсені айтып берейін. Осы сұрақ соңғы болсын. Ең қызық сұрақ. Телеграмда бір адам қойыпты. Сендер қалай жүріп кеттіңдер? Барлығы неден басталды дейді. Сол екі жыл бұрын біз типа дос болып жүрдік қой, танысқан кезде. Мен Иляраны бір заведение апардым, там, да. Ужин, да, типа свидание. Бірақ Иляра білмейді бұл свидание екен. Бірақ мен типа шақырбағам ғой, типа. Наедине екеуміз ғана там ужин шейік деп ше, типа. Мен үшін бұл свидание. А Иляра свидание екен вообще білмейді. Ну, сен потому что айтқан жоқсың ғой, типа менімен бірге свиданиеге барасың ба деп. Сен просто айттың жүр қыдыр келейік деп. Мен қайдан білемін ол свидание, мал свидание емес па? Свидание болса барушымен. Жүр кеткі свидание адасын барушымен. Барушымен сол кезде екі жыл бұрын. Шындығын. Возможно, да. Возможно, шын айтшы? Да. Тупо. Ладно, өткен кетті. Сол кезде, короче, отырдық, сөйлестік, вроде күшті отырдық, а, сол кезде? Я, күшті отырдық. Комфортно болды, күшті болып сөйлесіп отырдық екеміз. Содан кейін қайтып бараттық, мен Иляраның үйіне шығарып тастап жаттым. И сол кезде, екі жыл бұрын, ол кезде күз, мен Иляраға сөз салдым. Жүресің ба деп айттым сразу. Сосын нөкі сәйт. Ну, мен күтпедім ондай нәрсені, типа, бізде ондай болған жоқ қой, как бы, намекать ету дейіндейші ондайға, вообще, сенен ондай нәрсе көрген жоқпын, чтоб... Мен, короче, шақтар жасамағым, вообще. Я, мен сен айтынымды да вообще білген жоқпын, и сөйтіп сразу, неожиданно предлагать етті, қызым болмасын ба деп. Мен шоке, мен күтпедім, короче, деп, ойланып. Ақырында жоқ дедім. Кенеді, ане үшін жоқ дедім. Ну, блин, біз ол кезде кішкене ғана таныс болдық қой, мен сені дұрыс танымайым, дұрыс па? Аз уақыт өтті, есетіп жоқ деді. Біз өйтіп, типа, қыз бен жігіт сияқты болып сөйлесіп та көрмедік қой, дос болып қана араласып жүрдік. Пайдей, былай. Біз вообще инстаграмда даже сөйлеспейтінбіз, да? Қалайсың, или сторисқа реакция болып, да? Вообще сөйлеспейтін, мен жазбайтын. Иляраға вообще білдіртпеген мен, типа, мен оны жақсы көретінімді, или типа, сезім барымды. Біз просто, мен кетіп баратқанда, мен айта салдым. Қызым боласың ба, жүресің ба мен. Иляра ойланып тұрды, в шоке болды да, короче, как это возможно, сен неге бірінші шақтар жасамайсың, там, свиданияға шақырмайсың, или там, гүл бермейсің деді ішіне. Өтірі айтамын. Үйті айтқан жоқ, гүл бермейсің бұл. Содан кейін жоқ деді. Мен пеп-пет жаман болғалым еткен бірінші рет жоқ деді маған біраз. Сен еші соңында айттың ғой, мен жоқ дегеннен кейін, типа, ой, все, это была шутка деп ше, пранк болған деп сөйтіп айттың ғой маған. Сөйтіп айттың? И мен содан кейін такая подумала, ну ладно, если пранк, то пранк дегенде. Реально? Сен пранк деген сен қалдың ба? Ну, чуть-чуть, ну, 50 на 50 было. Кішкене подумала, может, жоқ дегеннен кейін сөйтіп айтып қалды ма деп ше, бірақ содан кейін, сол күннен кейін сен шақтар жасамадың ғой. Сіз жазғанда жоқ ма? Сол, вообще ештеңе істемедің ғой, я подумала, может, реально пранк. И сосын ештеңе ойлаған жоқ. Мен саған сол кезде жазып кетсем, там, свиданияға шақырсам, сен... Ну, сөйлесуші едік. То есть ойланушы едім. Иә. Мен, короче, тупой оқаппын, оказывается. Реально, мен тупой оқаппын, өйткені... Реально, мен өзім түсінем оны, типа... Неге пранк дей салдым, себебі маған ұят болып қалды.
Мен жоқ дегенде естідім, мен маған типа пипец яқ боқылып. И пранк дедім, чтоб типа жақсы болып жүре беру үшін самооценкамды түсірмес үшін. Содан кейін вообще лера жазған жоқпын. Екі жыл бойы шақ жасаған жоқ. Екі жыл бойы біз просто бір-бірімізге подписан болдық. Бірақ шақ вообще жасамадым. Вообще. Неге сен мені отписаться еткен жоқсың? Мен саған вообще жазған жоқпын. Не знаю. Там анда-санда привет қалайсың деп қана шығар. Бірнеше рет қана сөйлестік и все. А, сен еще содан кейін кездеспей жүрдік қой. Жарты жыл бойы кездеспедік. И туған күніне шақырған кезде я была в шоке. Типа, біз араласпаймыз ғой деп ше. Басынан араластық и такая, сен туған күнге шақырасың. Күтпедім вообще сен туған күнге шақырасың деп. Достар, ана экстремальный тығылыспақ мен каналымда видео бар. Экстремальный тығылыспақ жы бақытжан деп жасандар шығады. Бір коттеджда мен туған күнім жасағанбыз. Сол кезде Иляра келген. Ол видеода бар ол. Сол видеода типа шақырғам келген. И сол кезде пипец мен туған күнімде көп үлес қосты Иляра. Содан кейін мен жүрегімде қалқалды ол. Мен пипец андай рахметім тұрды ішімде. Иляра десе уважение тұрды Иляраға. Содан кейін қайттын араласпай кеттік. Содан кейін болды. Рахмет ішінде қалды да сөйтіп жоқ болып кетті деп. Гди да, кетші. Шу-шу-шу. Ну, типа... Алдында бірінші видео шықты ғой екеуміздің танысымыз, танысқанымыз бойынша, ой, типа сөз салған бойынша. Типа, сол кезде, сон алдында біз кездескеміз бір жерде там, сол кезде қайттан маған нақан. И уже камераны алдым да, сөз салуға бардым. Ол видеоны сендер көрдіңдер деп ойлаймын. Вот. Солай біз таныстық қазір. Солай екеуміз біргеміз. Қалай? Сол, короче, достар, сендерге видео ұнады деген ойдамын. Қызық болса, лайктарыңды басыңдар. Тіркелші каналға, пожалуйста, жаңа тіркелмеген болсаң, тіркел каналға. Пожалуйста, деп тұрмын ғой мен. Айтшы, Люк. Пожалуйста. Тіркелдіш анаған? А, көріп отыр, аңғараш? Аңғара, мен сен білем көріп отқан. Типа, ойлап отырсың ғой, типа, ой, қазір мен бірдеңке десем, естімейді бұл жай видео ғой деп. Нифига себе. Мен көріп отырмын мен сені. Қарап тұрмын тура көзіне. Люк, айтшы анаған, тіркел. Тіркел, тезірек. Тіркел. Мен сені көріп отырмын. Сен мені көріп отқан жоқсың видеодан. Мен сені көріп отырмын. Так что каналға база лайк, подписка дегенді бас, лайкты бас. Все, сендермен болған. Мен Жақсылық Бақытжан и Иляра. Давайте, сау болыңдар.